Сіздер, мына білім арқылы сіздер ақша табуларыңыз керек. Ертең мына сіздер бітіресіз ғой біздің оқу орнын. Яғни сіздер сол арқылы, диплом арқылы жақсы жұмыс орынға адал еңбек етуге үйретіп жатырсыздар. Саламатсыздар ма, студенттер? Сіздермен мен бірінші сабақ бастамас бұрын америкалық студенттердің, яғни менеджерлердің амандасуын сізге көрсетейін. Бұл сіздерді экранда көріп тұр. Яғни бірінші картинкада көріп тұрсыздар, Барак Обама осылай амандасады екен, бұл бұрынғы экс америка президенті. Қазір мен каждый санды айтам, сол кезде сіздер, яғни жандағы студенттермен амандасуларыңыз керек, солай түсіндіңіздер ғой, а? Бір, үш, екі. Қайтып бір, екі, все, рахмет, сапасында еще раз отырамайыңыздар. Құрметті студенттер, сіздермен үй тапсырмасын қайталайық, яғни өткеткен тақырыпты есіңізге түсірейік. Сіздердің алдарыңызда колесо фортуны, соның ішінде сіздердің, яғни фамилияларыңыз, аттарыңыз жазулы. Кімге қазір колесо фортуны фамилия түседі, сол студентке мен сұрақ қоямын. Хорошо? Бірінші болып сұраққа жауап бер. Балапаш Айназик. Айназик, бірінші сұрақ, жедел жадтың қанша түрін білесіз? Қандай түрі тұр, қандай? ДДР1, ДДР2, ДДР4, ДДР5. Су, өте жақсы. Келесі айналдырып көрейік, келесі болып жауап береді. Нұрлыбек Батыржан. Нұрлыбек Батыржан, сізге қойылатын сұрақ. HDD және SSD қатқыл дисктің разницасы қандай, айырмашылығы? HDD дегеніміз ол дисктің бір түрі, яғни ол қатқыл диск болып табылады. Ол SSD-ден қарағанда жай жұмыс істейді. Ал SSD дегеніміз ол HDD-ден 3 есе мықты жұмыс істейді. Өте жақсы, өте жақсы, отыра қойыңыз. Келесі сіздермен қолданатын методика қатқылы жұмыста ол пикерс деп аталады. Яғни сіздер көріп тұрғанда экранда сіздердің фамилияңыз, аттарыңыз, қастарыңызда нөмірлер белгіленген. Сол номер арқылы сіздер мынандай қағаз аласыздар. Яғни каждыйыңыздың алдыңызда осындай сан көрсетілген, яғни үстінде бір, жанында мына жақта 4 вариант ответі болады, яғни тест ретінде болады. Егер де дұрыс ответ А деп ойласаңыз, онда А әрпін жоғары көтересіздер. Егер Б деп ойласаңыз, Б әрпін или Д әрпін осылай жоғары көтересіздер. Хорошо, мен оны телефон арқылы, яғни өзімнің планшетім арқылы сканировать етемін. Енді бірінші болып рақымдан ала қойыңыз. Студенттер, сіздердің алдарыңызға міне экранға сұрақ шықты. Бірінші сұрақ. OCI моделінің қызметі қандай? А. IP адресті басқарады. OCI моделі директордың дұрыс жеткізілуін қамтамасыз етеді. Директор пакеттерін жібереді. Д варианты барлық жауап дұрыс. Қайсысы дұрыс, соны жауап беріңіздер. Ойланып, сіздерге бір минут ойлануға болады. Егер жауап дайын болса, саған жауап беруге болады. Міне, мынаның ішінде мені көрінеді қызыл цветпен, яғни дұрыс еместер, көк жасыл болып жауап беріп жатқандар дұрыстар. Өте жақсы, өте жақсы, жартысың, дұрыс емес жауап беріп жатқан сияқтысыңдар. Енді студенттер, жаңа сіздер жауап бергендеріңіз, қаншалықты дұрыс жауап бердіңіз, соны көрсетейін сіздерге. Экранға назар аларыңызға. Міне, яғни дұрыс жауап бергендер списігі бар, дұрыс емес жауап берген, міне Асқаров 100%, Баймұратов 100%, Балапаш 50%. Бекарстан 75%, яғни осыған байланысты сіздер бүгін бағаланасыздар. Бүгінгі сіздерге жаңа тақырып коммутатор, маршрутизатор және хабтың разницасын түсіндіру деген экранға назар аударыңыздар. Сіздер білесіздер, модель оси деген 7 уровень бар. Соның бірінші уровеньде ол хаб, екінші уровеньде коммутатор жатады, үшінші уровеньде маршрутизатор жатады. Хаб дегеніміз ол деген ең компьютер тілінде простой устройство, яғни қарапайым устройство. Міне маған айтқандай, ол ең қарапайым устройство, ол сырттан келген трафикті, мына жақтан келген трафикті бәріне бірдей распределяться, бәріне бара береді. Яғни сіз оны управлять ете алмайсыздар. Ол как будто мына сіздердің үйлеріңіз хат келсе, бір хат барлық көршілеріңізге келсе сияқты. Яғни ол дұрыс емес, яғни сіздің хатыңызды тек сіз оқуыңыз керек. Значит, ол небезопасно. Иә, біздің тілде ол небезопасно. Ол бірақ хаб қазіргі таңда ол старый устройство. А бізде қазір ең новый поколение, это коммутатор деп аталады. Яғни ағылшынша тілінде ол свич деп аталады.
оның жақсы жері оны управлять етуге болады, және мына сырттан келген трафикті өзіңіз қай компьютерге баратын управлять ете аласыздар. Түсіндік па? Оның бродкаст және мультикаст дегені бар. Бродкаст деген, яғни ол почта сіздерге келсе, например, почталарыңыз келсе, ол бір рассылкамен сіздер бірнеше адамға жібере аласыздар. Соны бродкаст деп аталады. Ал есть мультикаст деген бар. Мультикаст ол, яғни сіз почтаңызды кімге жіберіп отқаныңызды көрсетесіз. Немесе ол адрес болуы мүмкін, MAC адрес, немесе ол порт болуы мүмкін. Хаб және коммутатор ол бір локальный сетті орналасады, яғни оны сыртқа сіздер бірдеңені жібере алмайсыздар. Яғни сіздің оны пакет деп аталады, компьютер тіліне оны сыртқа шығара алмаймыз. Ол үшін бізге сыртқа шығу үшін әлеммен, например, келесі зданияға жіберу үшін бізге ол үшін маршрутизатор керек. Міне, яғни сіздердің алдарыңызға мен көрсетейін, бізде шын түрін алып келдім, мынау, міне мынаның аты хабта айтылғандай. Ол ең простой қарапайым устройство, бұнымен сіздер міне каждыйында мына 16 портовый, мына сіздер мынаған артына лан кабель арқылы мына кабельді қосу арқылы сіздер мынаның светі жанады каждыйын қосқанының. Түсіндік қой, бұны программировать ете алмаймыз. Бұл бұрыннан келе жатқан устройство, бұл уже старый болып саналады. Ал мынау қазіргі таңда ең көп қолданыста, көп мекемелер, организациялар, офистарына осыны қондырады. Бұны шығарып отырған компания бізге Cisco деп аталады. Түсіндік па? Роутерді ол әртүрлі компаниялар шығарады. Бізге Telly, TP-Link деген бар. Қазір сіз TP-Link деп білесіздер ғой, үйлеріңізде Қазақтелеком тұр ғой, правильно? Келіп тұр ғой үйлеріңізге интернет. Соның бәрі көбінесе Қазақтелеком бізге TP-Link әртүрлі нелер қояды. Енді сіздерге мен үш командаға бөлім беріп тұр. Үш команда арқылы біз бір-бірімізбен жарысайық. Сол жарысқан кезде сіздер менен мынандай каждый команда ақша ұтып алады. Мынау яғни біз евро деп алайық. Мына каждый правильный ответке, яғни дұрыс жауапқа осындай бір монетадан евродан аласыздар. Келістік па? Бірінші командаға бөлу үшін экрандағыдай үш не бөліп көрсетіп тұр. Біріншісі жүйрік блок, екіншісі ноутбуктер және монитор. Осы жерден келіп өзіңнің каждыйыңыз алуыңызға болады. Яғни сол картинка арқылы сіздер командаңызды өздеріңіз бір-бірімен таба аласыздар. Келіңіздер, алыңыздар. Яғни сіздермен үш командаға бөліндіңдер. Бірінші команда жаңа ноутбуктер, жүйрік блок, мониторлар. Сіздер мына монетаны, яғни евроны көбірек жинауларыңыз қажет. Түсіндіңіздер ма? Хорошо. Қазір егер де мен сұрақ қойғаннан кейін дұрыс жауап білсеңіздер, партаны ұрып, сол адам жауап береді. Келістік қой? Келістік. Бірінші сұрақ. Процессор неден тұрады? Евроны жинау. Өте дұрыс. Міне, бірінші евро сізге. Екінші сұрақ. Процессордың биті қандай? Өте жақсы, сізге бір евро. Келесі сұрақ. Қандай процессордың маркалары білеміз? Сіздер болыңыз бірінші? Өте жақсы, жаңаған айтылды, жедел жад. Енді осы ақшаны сіздер қажетіне қолданасыздар. Міне сіздерге мен көз алдарыңызда үш магазиннің атын бөліп қойдым. Каспи банк, Технодом, немесе Супарк деген сияқты. Свит сатып аласыздар және ең ақшасы аз команда ол хаб сатып алады. Ортада ғана аласыз. Міне, яғни сізде қанша ақша теңіңіз, өте көп екен ақшаңыз, сол ақшаға сіз сатып алдыңыз менен. Мынау сізге берілетін. Ой. Мынау береді сізге проводтарыңыз. Қазір келесі турға керек болады. Мынауы керек, сосын мынауы керек болып қалуы мүмкін сізге. Енді үш команда бір-бірімізді жарысамыз. Яғни бұл арада тез жинау керек және дұрыс жинау керек. Сіздердің каждый командадан үш үш орта шығады. Яғни сіз бітіресіз, келесі студент сізден кейін командаңыз жалғастырады жұмысты. Хорошо? Так что жайлап мен қазір уақыт қосам, сол уақыттан бастап сіздер жаңа екі жағын қысып, мен үйреткендей жарысамыз. Бір екі үш дегендей, иә? Бір, екі. Сабақта қорытындылай келе, бүгін біз үй тапсырмасын қайталадық, жаңа тақырыппен таныстық, коммутатор хаб маршрутизатор түсіндік, үш командаға бөлдік, бір-бірімен жарыссыңдар. Яғни менің сабағымда сіздер жаңа тақырып IT-ді түсініп жатсыңдар, және мен сіздерге өмірде ертең осы біліммен арқылы сіздер қалай жұмыс жасайсыздар, және сол жұмыста ақша табуды үйреттім. Яғни сол ақша арқылы сіздерде возможностьқа үйреттім, яғни сізде выбор үйреттім. Мен осылай бір сабақта сіздермен көп мәселені қозғадым деп ойлаймын. Яғни сіздерге қалай ойлайсыздар, бүгінгі сабақ ұнады ма? Не затты түсіндіңіз деп? Аят, бүгінгі тақырыпта не түсіндіңіз? Бүгінгі тақырыпта осы сіздің сабағыңызды ең алдымен біздің балдар істеді. Осы группа бойынша істеген осы кабельдерді Connector LG SwordPad арқылы жалғауды үйрендік. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.